Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы «Дауылдан қорықтым». Бүгінгі сабақта мәтінді оқып, мағынасын түсінесің. Қосымшалы сөздерді ауызша және жазбаша қолданасың. Бүгінгі сабағымыздың жаңа сөздерімен тансайық. Дауыл, толқын, жағажай, жартас, теңіз. Ал енді сөздерді мұқият тыңдаймыз және дұрыс қайталаймыз. Дауыл, толқын, жағажай, жартас, теңіз. Жақсы балалар. Ал енді мәтінді менімен бірге дауыстап оқиық. Жазда теңіз жағасында дем алып қайттым. Жартастың қасында, ағаштың саясында, жағажайда суретке түстім. Күн сайын теңізге шомылып, күнге қыздырындым. Соңғы үш күнде күн райы қатты өзгерді. Қатты жел тұрды, дауыл соқты. Теңізде үлкен толқындар пайда болды. Мен соңғы күндері теңіз жағасына бармадым. Қатты тоңдым. Теңізден қатты жел соғады. Дауыл тұрғанда қорықтым. Дауылды күндері жағажай бос болады. Ал енді мәтін бойынша сұрақтарға жауап берейік. Сұрақтарымыз: Әлібек қайда демалды? Әлібек неден қорықты? Теңізде не пайда болды? Ойланамыз, сұрақтарға дұрыс жауап береміз. Жауаптарымыз дайын ба? Ендеше тексереміз. Әлібек теңіз жағасында демалды. Әлібек дауылдан қорықты. Теңізде үлкен толқындар пайда болды. Жарайсыңдар оқушылар? Ал енді келесі тапсырмамыз. Сөйлемдерді суретпен сәйкестендір. Сөйлемдерді оқып шығайық. Мағынасына сай келетін суреттерді табайық. Әлібек дауылдан қорықты. Теңіздің жағасында құм аппақ. Теңізде шомылдым. Теңізде үлкен толқындар пайда болды. Ойланайық, сәйкес суреттерді табайық. Ал енді тексереміз. Әлібек дауылдан қорықты. Теңіздің жағасында құм аппақ. Теңізде үлкен толқындар пайда болды. Теңізде шомылдым. Тамаша. Тиісті
қосымшаны жалға. Сөйлемдерді оқып, мағынасына қарай, қосымшаларды жалғап шығайық. Ал енді сөйлемдерімізді оқимыз. Мен бұйыл ала көлде демалдым. Аймақтың күн райы жағымды. Біздің қаламыз үлкен. Теңіздің жағасында балалар ойнап жүр. Менің отбасыма демалыс ұнады. Жарайсыңдар оқушылар? Суретке сәйкес сөйлемдерді тап. Суретке мұқият қарайық. Және сөйлемдерді оқиық. Күн ашық, жылы. Қыздың қолында қолшатыр бар. Гүлдерге су құйып тұр. Қыздың көңіл күйі жоқ. Қыздың күшігі бар. Сурет бойынша дұрыс жазылған сөйлемдерді қалдырамыз. Ойланайық. Таптық па? Ал енді тексереміз. Күн ашық, жылы. Гүлдерге су құйып тұр. Қыздың күшігі бар. Жарайсыңдар? Сөздерді көпше түрде тәуелде. Отбасы және кейме сөзін көпше түрде қосымшаларды дұрыс жалғап, тәуелдеп шығамыз. Ал енді тексереміз. Біздің отбасыларымыз, кемелеріміз. Сендердің отбасыларың, кемелерің. Сіздердің отбасыларыңыз, кемелеріңіз. Олардың отбасылары, кемелері. Жарайсыңдар, балалар? Сонымен бүгінгі сабақтан не үйрендік? Жаңа сөздермен таныстық. Мәтінді оқып, мағынасын түсіндік. Қосымшалы сөздерді ауызша және жазбаша қолдандық. Сонымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар!